Сондай Қасым Жомарт Тоқаев зәулім үйін төмен тарифпен жылтатындар газға көбірек төлеу қажет деген ойымен бөлісті. Яғни бай қуатты қазақстандықтар үшін жаңа жүйе жасалып, көгілдір отынның текше метрі қымбаттырақ болуы тиіс. Бұл бір жағынан тауарлық газ тапшылығын жоюға және әртүрлі тарифтерді енгізуге мүмкіндік бермек. Әрі президент елдегі таптық теңсіздік мәселесіне де тоқталып отыр. Біз бұл тақырыпты әлеуметтанушы Рамазан Салықжановпен талқыламақпыз. Рамазан мырза, кеш жарық. Мемлекет басшысы қазір бай мен кедей арасы алшақтай түсті деді. Халықтың тұрмыс сапасы да нашар екенін айтты. Сол үшін үкімет пен парламентке бұл проблемаларды алдағы 5 жыл ішінде реттеуді тапсырып отыр. Әрі ол шешім жұрттың бәріне бірдей жаға бермейді деп ескертті де. Сіздіңше бұл қандай шешімдер болуы мүмкін? Жалпы әділетті қоғам әлеуметтік саясатты іске асыру барысында неғұрлым әлеуметтік топтардың таптарының бір-біріне жақын болуын, бір-біріне жәрдемшісі болуын, бір-біріне көмекшісі болуын көздейді. Мысалы, шетелде алатын болсаңыз, сол Швецияда ең жоғарғы жалақы мен ең төменгі жалақының айырмашылығы 10 еседен артық емес. Бұл дегеніңіз жалпы қоғамдың мүшелерінің ақшаға деген, байлыққа деген көзқарасынан туындайтын жағдай. Оны бірақ күнде енгізе алмаймыз. Бірақ десек те, қоғам өз зөреттеп қарап отыру тағы болмайды. Бізде бір шектеу қояйық. Белгілі бір салада, белгілі де бір кәсіпте, немесе бір кәсіп орында төменгі жалақы мен ең жоғарғы жалақының алшақтығы көп болмасын деп. 5 есе ме, 10 есе ме. Қоғамда абсолютті теңдік орнатуға мүмкін болмаса да, әлеуметтік топтардың ара қашықтығын азайтуға болады. Рамазан мырза, сосын президент газды бейберекет пайдаланатын бай бағландар басқа тарифпен төлеу қажет деді. Яғни, бұл әлеуметтік әділдік орнатудың бір баспалдағы болып отыр ғой. Сонда айтыңызшы, осы секілді үрдіс өзге салаларға да қолданылуы мүмкін бе? Бұл менің ойымша бір алғы шарттардың бірі. Болашақта бұның ар жағында басқа да бір тұтыну тауарларына байланысты, мысалы қымбат көлік, әшекей заттар, тағы басқа да бұл өзінің бір жалғасын табуы мүмкін бұндай нормалар. Қазақстанда бір адам баспаналы болғанда немесе баспана қажеттігін есептегенде біз 18 квадраттан шығамыз бір кісіге. Бұл демек баспанамен қамтамасыз етудегі ең төменгі деңгей. Ал жоғарғы шектік деңгей жоқ. Менің ойымша біз осында бір шектік деңгейді қоюымыз керек, жоғарғы шектік деңгей. Егер де сіз отбасыңызда 3 кісі болсаңыз, сіздің пәтеріңіз немесе коттеджіңіз немесе басқаша бір баспанаңыз 450 квадраттан аспау керек. Заңмен тыйым салыну керек. Қажетті жағдай болса, ол жаңағы баспана сізден тәркілену керек, немесе басқа бір мұқтаждыққа жұмсалу керек. Мысалы 500 квадрат үйде, мысалы көп балалы жаңағы бүкіл бір отбасы тұруы мүмкін.